Құтқарушылардың төл мерекесіне орай Түркістанда төтенше жағдайлар департаментінің өкілдері марапатталды. Айтып өтейік, облыс көлемінде төтенше жағдайлардың алдын алумен айналысатын 1200-ден астам қызметкер бар. Қандай да бір оқыс оқиға орын алған кезде апат зардабын жойып, азаматтарды құтқару үшін барлық бөлімдер қажетті техникалармен қамтылған. Мәселен, биылдың өзінде республикалық бюджеттен 10-нан астам техника сатып алыныпты. Келер жылы облыс орталығынан 2 бірдей өрт сөндіру бекеті бой тіктейтін болады. Ауа райының қай кезі болса да төтеншеліктер тілсіз жаудың алдын алуға дайын тұрады. Сала мамандары уақыт пен санаспай 24 сағат жұмыс істейді. Мерекеге орай қызметте жақсы көрсеткішке қол жеткізген 51 маман түрлі дәрежедегі мақтау қағаздармен марапатталды. Оның ішінде министрлік марапаты мен облыс әкімінің де алғыс хаты бар. Еліміздің дамыған заманына байланысты біздің де заманы техникаларымыз заң талаптарына сәйкестендіріліп жатыр. Сондықтан барша осы төл мерекеменен барша осы қазақстандық әріптестерімді және жанұяларын шын жүректен мерекемен құттықтаймын. Дендері сау, отбасылары аман болсын.